знаете, вообще, со временем телевидение перевернет жизнь всего человечества. Ничего не будет. Ни кино, ни театра, ни книг, ни газет. Одно сплошное телевидение. Расында қоғамда көк жәшіктің алатын орны ерекше. Ол үйде отырған жанға әлем терезесін ашып, арна арқылы қалың көрермен соңғы жаңалықтарды біліп қана қоймай, сарапшылардың пікірі арқылы болып жатқан жағдайларға терең үңіледі. Науқандық өзекті тақырыптардан бөлек медицина мен спорт, мәдениет, экономика және саясаттың тың жаңалықтары күн сайынғы эфирден өтетін хабарларда қаузалады. Президенттің маңызды халықаралық байланыстары мен іс-сапарлары, үкімет пен түрлі деңгейдегі шенеуніктердің қабылдаған шешімдері ел халқының тағдырына әсер етпей қоймайды. Бір тәулікте журналистер ел дамуындағы айрықша жайттардан бөлек көрермен қозғаған бірқатар проблемалармен бетпе-бет келіп, оны шешудің жолдарын әңгіледі. Мысалы, халықтың ең көп мазалайтын қоғамдық көлік жолақысы бағасының тұрақсыздығы, мұнай бағасының құлдырауы, науқастарға жасалып жатқан озық технологиялы оталар туралы күнделікті эфирде хабарлар дайындалады. Бұдан бөлек, осы 25 жыл ішінде экономика жаңалықтары мен аналитикалық сараптау бағдарламалары күн тәртібінен түспейтін негізгі эфирдің бөлігіне айналды. Аларна Роза Құбайдоллақызы Қабашеваның жобасы негізінде жұмысын бастады. Негізгі мамандығы телевизиямен тығыз байланысты кәсіби маманның бұл бастамасына оның ұлы кәсіпкер Серік Мерғалиев Роланұлы қолдау көрсетіп, осылайша 4-ші билікте жаңа телеарна пайда болды. Осы мүшел жыл ішінде журналистердің ұстазына айналған Роза ханым талай маманның томағасын сыпырды. Шәкірттері республикалық арналарда еңбек етіп қана қоймай, ел дамуына зор үлес қосып жүр. Я каналым живу. Я сплю, вижу. Бұл менің өмірім. Мен телеарнамен өмір сүрем. Бар уақытымды оның жұмысына арнаймын. Эфирден өткен барлық хабарларды қарап шықпай көз ілмеймін. Телевидениеден басқа жұмысты жасай алмаймын. Мұндағы режиссерлік көзқарас, хабарда алынған пландардың барлығы менің көз алдымда тұрады. Кез келген қателікті байқаймын. Бұл өз кезегінде әріптестерге ұнамай қалуы мүмкін, бірақ олар одан әрі кәсіби жетіле түседі ғой. ТДК 42 телеарнасында жүздеген маман еңбек етті. Журналистік тұсаулары осы арнада кесіліп, үлкен бұқаралық ақпарат құралдарына қадам басты. Олар үлкен мектепке айналған арнадағы қызығы мен шыжығы мол күндерді ұмытпайды. Өйткені бұлақтың көзі осы жерде ашылып, сағалары жайылған үлкен өзенге айналды. Да, классная студия, конечно, у вас стала. Свои годы, когда мы работали, каждую неделю спускались в эту студию и записывали программы разные. Өте керемет, жайлы студия. Мен қызмет еткен кезде мұндай студия болмады. Аптаның жұмасы күні осы студияға түсіп, апталық ақпарды жазушы едік. Ол кезде мұндай мүмкіндік болған жоқ. Елімізбен көрші Ресейдің көптеген телеарналарында болдым. Бірақ оларда мұндай замановый студия жоқ. Телевидениеде жұмыс жасау өте керемет мамандық. Мұнда қызмет ету әркімнің арманы шығар. ТДК 42 телеарнасында еңбек жолымды 2013 жылы бастадым. Мұнда көп жылдардан бері еңбек етіп жүрген ағалар мен апалар жол көрсетіп, осы қазанға салып жіберді. Осы жылдар ішінде ТДК 42 телеарнасының логотипі бірнеше рет өзгерді. Заман талабына сай көмкеріліп, көрермен сұрау бойынша бірқатар жаңа дизайндағы жобалар жарыққа шықты. Тілшілердің көзқарасы өзгерді. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарған команда жас және креативті тілшілермен толықты. Олар үшін ТДК 42 телеарнасы сүйікті қызмет орны ғана емес, әрі екінші үйіне. Я очень рада, что... Мен үлкен тарихы бар осындай телеарнаға келіп жұмысқа орналасқаныма қуаныштымын. Біздің ұжым керемет, жұмыс қызықты, талантты, еңбекқор адамдардың үйретері мол. Ширек ғасырда арна ұлғайып кеңейді. ТДК 42 филиалдары мен кеңселері Қазақстанның әр қаласында жұмысын бастады. Осылайша бізді республика таныды. Мемлекеттік телеарналарға қарағанда бөле жарып қалың жұрт бізді таңдады. Себебі салмақты ой мен саралы сөз, ұтымды пікірлер осы жерде бүкпесіз, боямасыз айтылды. Елордада орналасқан пункт ел астанасындағы айшықты істерді алғашқылардың бірі болып көпшілікпен бөлісті. Өздеріңіз көргендей Ақорда, мәжіліс және парламент сенаты, сондай-ақ министрліктердегі қандай да болмасын ақпарат халыққа бірден тарады. Ширек ғасырға толып жатқан ТДК 42 телеарнасының бүгінгі туған күні құтты болсын, әріптестер. Ақпарат нарығында бүгінде әлеуметтік желі дамып, технология дамып жатқан уақытта телевидениенің бұл нарықта өз орнын ұстап тұру оңай емес. Бүгінде дегенмен біздің ТДК 42 арнасы өзін бұл нарықта, бұл салада өзін көрсете білді деп білем. 25 жыл аз уақыт емес, осы уақыт ішінде арнамыз талай қиындықтан өтті. Талай өзінің мықтылығын, өзінің халық үшін, көрермен үшін қажеттілігін көрсетуге тырысты. Бүгінде жаңағы
бәрімізге белгілі бес бірде аймақта қорқынып ұстап отырғанның өзі бұл үлкен жетістік деп білеміз. Жалпы аймақтық арнаның республикалық деңгейде хабар таратуы бұл үлкен жетістік. Сондықтан да арнадағы ұжымға, әріптестеріме, жалпы осы арнаның құрылтайшысына, осы арнаның басынан бастап бүгінге дейін жаңағы әр шыққан жаңалық үшін уайымдап жүретін Роза апамызға 25 жылды құтты болсын деп айтқым келеді. ТДК 42 телеарнасы әлі де өзін дәлелдеп, әлі де өзін көпшілікке мойындата берсін. Баршаңызға шығармашылық табыс тілеймін. Біздің ТДК 42 телеарнасының ұжымы бүгінде ең жедел, ең қажетті халық күтіп отырған жаңалықтарды беруден шаршамасын. Ақпарат айдынында көппен бірге болайық, көпшіліктің көзайымы болып жүре берейік. Туған күн құтты болсын. Ал Атырау, Маңғыстау, Қостанай және Ақтөбе сияқты басқа өңірлердегі тіршілерімізде республиканың түпкір-түпкіріндегі оқиғалар палитрасын тамашалау үшін тынымсыз және үйлесімді еңбек етті. Алда біз бағындыратын жаңа белестер аз емес. На телеканале ТДК 42 мы работаем с ноября 2020 года. ТДК 42 телеарнасында 2020 жылдан бері жұмыс жасап келеміз. Әріптесім, оператор Жомарт Құдайбергенов екеуміз Ақтөбе қаласындағы елең еткізер барлық оқиғаларды қалт жібермеуге тырысамыз. Оның үстіне Ақтөбе тұрғындары әлеуметтік мәселелер бойынша көп шағым түсіріп жатады. Біз халықпен біргеміз. Жұмыс барысында шешімін тапқан мәселелерге алғыс алып жатамыз. Бұл бізді қуантып қана қоймай, екінші тынысымызды ашады. Еңбегімізді жергілікті билік деп ағалайды. Ризамыз және телеарнамыздың жұмысына сәттілік тілейміз. Әсіресе жаңалықтарды көрермен асыға күтеді, өйткені бір тәуліктегі негізгі тақырыптар осы тұста айтылады. Ну, в основном, конечно, ДК мне интересует, как, потому что это Уральск. Қазір зейнеткермін. Бұрын қызметте жүрген кезімде ТДК 42 телеарнасын үзбей көретінбіз. Өйткені ол өзіміздің телеарна ғой. Аймақтағы барлық жаңалықтардан хабардар боламыз. Маған әсіресе Теректі ауданына қатысты хабарлар қызықты. Себебі ол ауданда халықаралық әуежай бар. Және өзіміз осы салада еңбек еткен соң барлық оқиғалардан хабардар болғанды жөн көремін. Теле эфир арнаның негізгі тұздығы десе де болады. Өте жауапты жұмыс, ешқандай монтажсыз халықпен бірден байланысқа шығатын хабардың жауапкершілігі өте жоғары. Бәсірек әлеуметтік мәселелермен тың тақырыптарға шолу жасалып, негізгі проблеманың өзегін айналдырған бір сағаттың ішінде айтып шығатын бағдарламалар халықтың зор сұранысына ие. Эфирді түрлендіріп, қызу талқы ұйымдастыру тақырыпты дұрыс таңдау журналистің шеберлігіне тікелей байланысты. Себебі ұжымдық істің ұтымды тұстары көп. Бұдан бөлек халық тарапынан ұйымдастырылған бейбіт шерулер мен қылмыстық оқиғалар және төтенше жағдайлардың басы-қасында операторлар мен журналистер жүреді. Менің бала кездегі арманым осы телеарнаның ішінде істеуге. Негізі жасым 4-те болғанда мамам мені бірге алып жүретін еді. Біздер 74-те осы қалаға келдік. Анам Қазақстан Орал телеарнасында істеді. Сонда садик жоқ. Қиындық көріп, анам Құтагезден бірге алып жүреді. Сол кездерден бастап мен арманым осы телевидение арқылы телевидение кіріп, бірақ енді оператор болуға арман болған жоқ енді, бірақ ішінде жүріп осы журналистердің қасында сол арманым болды сондай. Телеарнаға жұмысқа келгелі мен осы көп жыл оператор болып істедім, қазір режиссер болып жұмыс істеп жатырмын. Я осы бүкіл шығатын концерт болсын, передачалар болсын, я солар жарыққа көрсетіп. Ал енді құрметті Роза Қойдолауызы, Серік Раланұлы, әріптестерім, я телеарна көрермендері, сіздерді арнамыздың 25 жылымен шын жүректен құттықтаймын. Жақсы жаңалықтар арнамызда көп болсын, я қуанта берсін, еліміз тыныш болсын, жас арнамыз жасай берсін. Осы жылдар ішінде бізге мұң мұқтажын айтып, көмек сұраған халықтың санында шек жоқ. Сәйкесінше қолдау көрсетіліп, проблема шешілді. Ал күрделі жағдайларда оны шешудің жолдары айтылды. Біз арқылы тұрғындар өздерінің мәселелерін билікке жеткізуге мүмкіндік алды. Осы ең бірінші қиын жағдайда біздер барлық еріктілерге және осы телеарна ақпараттарын таралуымен жанашыр жандардың үлкен қолдауымен осы
халқа, жанашырлар назарына таңылдық. Өте алғысымыз көп, алғысымыз шексіз. Жаңа студия дамылсыз жасалған жұмыстың нәтижесі. Ағадал маңдайдер, барлығыда арнаның бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін заман көшінен қалмай сапалы контент қалыптастырудағы нық қадамдар. Ну, а это вот дети, которые родились не то в 9-м, не то в 8-м году. Бұл жерде бұрын осыдан 10-15 жыл бұрын ескі теміржол қалдықтары жиналған қойма болатын, және ескі газон жатты. Оның бәрін тазаладық, ғимаратты кеңейттік, биіктеттік. Міне осындай цифрлы жаңа талаптар мен стандарттарға сай студия жасақталды. Бұл жаңа студияға да 3 жыл болды. Бұдан бұрын мұндай кең ауқымды болмағанымен, ол да сол заманғы талаптарға сай жарақталған студия еді. Мен журналист емеспін, мен сыншыл көрерменмін. Мұндай сектордың жобаның жұмыс жасауына адамның қосқан үлесі зор. Ол облыс телеарнаның дамуына өз үлесін қосқан тұлға. Және қазірде осы жұмыстың басы қасында жүр. Мен онымен қуанам. Себебі маған өмір сыйлаған жанның жасы қанша болса да, өзінің жаны мен жүрегі қалайтын қызметтен шаршамағаны мені қуантады. Ал телеарнаны табыс көзі деп айта алмаймын, бірақ біз қоғам дамуына үлес қосып жатырмыз. Және бастаған жобамызды соңына дейін жеткіземіз. Осы жылдар ішінде біз халықпен және әртүрлі деңгейдегі мемлекеттік қызметкерлермен белсенді жұмыс жүргіздік. Бұл үкімет, түрлі министрліктер, облыстардағы әкімдіктер мен мемлекеттік ұйымдар. Өйткені ақпарат тұсыну объективті болу керек. Құрметті ТДК 42 телеарнасының ұжымы, сіздерді телеарнаның 25 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Ақпарат саласы қоғамдық пікір қалыптастыратын маңызды сала. Халықтың көзі, құлағы һәм тілі ретінде елге адал қызмет ету әр журналистің абыройлы міндеті. Сіздер қашанда ұлт мүддесін бәрінен биік қойып, ел қамышын қалам тартып жүрсіздер. Біз сіздерді тек Орал қаласына ғана емес, бүкіл елге танылған абыройлы телеарна ретінде білеміз. Мемлекетшілдік құндылықты дәріптеп, жасампаздық пен жақсылықтың жаршысы болып келесіздер. ДДК 42 егемендік жылдарында ұрпақтың бойына азатты рухын сіңіруге зор үлес қосты. Мемлекет пен қоғамның ортасында алтын көпір болып жүрген журналистердің еңбегімен жоғары бағалаймын. Әр қайсыңыз шынайы ақпарат таратудың жауапкершілігін сезініп, ұлттық мүддені бәрінен биік қоятындарыңызға сенімдімін. ДДК 42 телеарнасының журналистері жағымды жаңалығымен жұртшылықты қуанта берсін. Баршаңызға шығармашылық шабыт, толағай табыс тілеймін. Облысымызда, республикада, біздің Оралымызда үлкен бір ұжым болып жұмыс істеп отырсыздар. Шын айтқанда, еліміздің мұң мұқтажын, мәселелерін уақытында халыққа жеткізіп, үкіметпен жақсы бір ортаның буыны болып отырсыздар. Сондықтан сіздерге ең бірінші тілегім осылай ғұмырлы сіздерге жас тілеймін. Жұмыстарыңыз әр уақытта ел алдында абыройлы еңбекті болсын. Барша ойлаған арман мақсаттарыңыз орындала берсін. Біздің қаламыздың дамуында, өсуінде сіздердің еңбектеріңіз өте зор. Әр уақытта бізбен бірге халықтың мұң мұқтажын айтып жүретін сіздер сондықтан ойлаған арман мақсаттарыңыз ретімен орындала берсін. Бар жақсылықтар тілеймін. ТДК 42 телеарнасының ұжымымен көрермендерін 25 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Телеарнасының ұжымына мына бұқаралық ақпарат құралдарының даму жолындағы үлестері өте зор. Ұжымға шығармашылық шабыт, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. 25 жыл құтты болсын. Құрметті ТДК 42 арнасының ұжымы мен көрермендері, сіздерді 25 жылдық мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Ширек ғасыр уақыт аралығында сіздердің дайындаған әрбір медиа өнімдеріңізде елдің ойы мен пікірі, қоғам дамуының тынысы, еліміздің жеткен жетістігі айқын көрініс тауып келеді. ТДК 42 арнасының қарымды қалам иелері мен кадр сыртындағы майталмандары жұмыс барысында халықпен етене араласа жүріп, халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатын жүзеге асыруға зор еңбек сіңіруде. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев
бұқаралық ақпарат құралдары билік пен халықтың арасындағы тиімді байланыс арнасы болуы қажет деген болатын. Қазіргі таңда ТДК 42 арнасында еңбек етіп жүрген тілшілер мен техникалық қызметкерлер көрермендерге күнделікті мазмұнды және шынайы ақпарат дайындап, абыройлы қызмет атқарып жүр. Сіздерге ақпарат айдынындағы толассыз еңбектерің үшін алғыс айта отырып, баршаңызға мықты денсаулық, шығармашылық табыс пен шалқар шабыт тілеймін. Мереке құтты болсын. 25 жыл сөз жоқ көп емес, бірақ аяна тұрған каналға бұл аз емес қой деп ойлаймын. Үлкен тәжірибе 25 жылдың ішінде қаншама елге, халыққа жақсылық салды. Халық пен биліктің арасында қарым-қатынаста көптеген әлеуметтік сұрақтар, экономикалық сұрақтарды оны жай ғана көтерілмес, халыққа түсіндіру арқылы, жеткізу арқылы елдің мемлекеттің дамуына тікелей әсер тигізгеніне мен ешқандай күмәнім жоқ. Ақтөбе облысында керемет осындай үлкен жұмыстар жүріп жатыр. Сондықтан каналдың, бүкіл телеканалдың бүкіл мүшелеріне бәріне рахметімді айтамын. Тәуелсіз Қазақстан бір күнде қалыптаспайды. Ол үшін қоғамдық үлкен сана сезім керек. Сана сезімнің арқасында мемлекет өседі, өгінеді, бүкіл саласын бәрі дамиды. Сол жолдағы үлкен жұмыс осы сіздің каналмен тікелей байланысты. Сондықтан алғыс айтамын. Құрметті ТДК 42 телеарнасының ұжымы, сіздерді телеарнаның ширек ғасырлық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгідей ақпарат тасқыны дәуірінде көрермен көңілінен шығып, күнделікті хабар таратып отыру оңай шаруа емес. Тәулік бойғы жаңалықтармен қоса тәрбиелік мәні бар түсірілімдер жасау үлкен шығармашылықты, талмайтын еңбекті талап етеді. Бір сөзбен айтқанда, сіздерге тәуелсіз Қазақстанымызға адал қызмет жасау миссиясы жүктелген. Осы абыройлы міндетті атқару барысындағы 25 жылдық еңбек жолыңыздың бәрі көрермендеріңіздің көз алдында сайрап жатыр. Бүгінгі таңда сіздер еліміздің ақпарат кеңістігінде өзіндік орны бар тұрақты көрермені қалыптасқан салиқалы арнаға айналдыңыздар. Ақпараттық саясатты жетілдіру бағытында жасап жатқан игі істеріңізге табыс тілеймін. Көрермен көзайым болар, түрлі ой салар, салмақты хабарлар көп болсын. Ұжым өте шығармашыл адамдардан құралған спортта да сентер мені тайын дейтін жігіттер. Өнерден де кендемес қызметкерлер сахнада ән айтып талайды, тамсандырып жүр. Шығармашыл адамдардың өнерден алыс кетуі ақылға қонымсыз жағдай. Бір сөзбен айтқанда, таудай дүниеге тас талқан болатын журналистер титімде дүниеден таудай шабыт алады. Қай-қай жоба болмасын өздерінің баласындай қамқорлап, оның өміршең боларына бар күш-жігерін салатын біздің әріптестердің жұмысы қашанда табысты. Осы жылдар ішінде біз халықпен және әртүрлі деңгейдегі мемлекеттік қызметкерлермен белсенді жұмыс жүргіздік. Бұл үкімет, түрлі министрліктер, облыстардағы әкімдіктер мен мемлекеттік ұйымдар. Өйткені ақпарат тұсыну объективті болу керек. Ширек ғасыр адам баласы үшін бұл жап-жас кезең болса, телеарна үшін үлкен тарих. 25 жыл ішінде томағасын қақтырған бұл телеарна талай жастың арманын орындады. Бір үлкен әлем ретінде өмірге қанатын қақтырды. Ал қоғам үшін өткір мәселелерді, өзекті мәселелерді билікке жеткізуші құрал болды. Ұжым үшін алынбайтын қамал жоқ. Бұл мемлекет басшысы бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы мамандарға марапаттар табыс етті. Үздіктер қатарынан ТДК 42 телеарнасы да табылды. Президент қоғамдық сананы жаңғыртуда, ұлттық сапа қалыптастыруда бұқаралық ақпарат құралдары басты рөл атқаруы тиіс екенін атап өтті. Біздің нағыз идеологиялық егемендігімізді мықты, кәсіби және тәуелсіз бақ қана қамтамасыз ете алады, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Жалпы менің ойымша жергілікті бақ азаматтардың сыни ойлауын дамытуға үлес қосуы керек деп есептейді президент.
ТДК 42 телеарнасының шығармашылық ұжымына, өмірлік журналистиканың дамуына үлес қосқан үшін жарияланады. Ширек ғасырдан бері ТДК 42 көрерменін қуантып, бүгінде қоғам игілігі жолындағы жұмысын жалғастыруда. Алда жаңа жобалар мен міндеттер күтіп тұр. Жасай бер, төлерінің.